О, похож, ондыққа тигіздім. Маған не сыйлайсың? Сол қонжық қой, өзіңе басқа не береді өз? Қонжығым менің. Айтпақшы, Басеке ана суды өшіріп тапты ғой, иә? Ана Тимур келу керек еді. Ақша алған, сол әкеп беремін деген. Күтіп отырмын. Қанша береді сонда? 2 миллион. Ё-моё, и бермей қойсашы ал? Әй, бермесе өзіне жаман емес пе? Процент өсе береді ғой. Мә, сонда сіз не халықтың ақшасын процентке бересіз бе? Жай, біреу-біреу естіп қойсын. О, ата, баса өктеп кіргеніңізде кішкене есік қағып кірмейсіз бе? Онда тұрған не бар? Бір күн Светтің ақшасы кешіктірсе, сен де баса өктеп кіресің ғой үйге. Ой, мен себеппен кіремін ғой. Мен де себеппен келіп тұрмын. Ал қандай себеп сіздікі? Әй, үйге келсем, су ішіп тұрсыңдар. Сұмырай кез су құриды дейді. Не дейсің? Ештеңе, ата. Қашан қосасыңдар? Жақын арада қосамыз. Сосын өткенде тұрғындардан ақша жинап, ойбай ұрлықтың алдын аламыз деп камера сатып аламыз деп. Қайсы камераларың? Бір ай болды камера жоқ. Алдық қой камераны. Көзіміз көрмеді ғой. Ойбай, қалай көрмеді? Немереңіздің тойында қандай камерамен түсірді деп ойлайсыз? Сендер сонда халықтың ақшасын сонда өз мүлдеріңе пайдаланып жүргенсіңдер ғой. Әзіл ғой, ата. Камераларды алдық, орнатық қойдық. Атының өзі айтып тұр ғой, жасырын камера деп. Ол жасырын тұрады, көрінбейді сіздерге. Есесіне біз бақылап отырамыз шеттен. Мысалға кеше сіз ана Сәлиман подъездін. Түш. Суды қосып қойыңдар. Қосып қоямыз. Мә, Басеке, шынымен жасырын камера орнатып қойғансыз ба? Жоқ, ей. Қайдан орнатасың ана? Ауладан естіген өсегім ғой. Мынаған не болған? Не болған емес, басым жуып жатсам су ішіп қалды. Ай, бір. Ол үйреншікті жағдай. Мә, бақош, мынаның басына су құйып берсеш. Сосын шалпылдатып құйып тастамаңдар, шайға да қалсын. В смысле 600 000? Қайда жібердім мен оны? Әйеліме шуып алып беріп едім ғой. Мансап Құмарович, қалыңыз қалай? Жақсы. Түү, өзіңіз сондай бір сыпайы жансыз. Иә. Менің інім бар еді ғой, өзі жұмыссыз жүр. Соны жандарыңызға бір жұмыс қалсаңыздар дегенім ғой. Ой, енді ол кішкене қиындау болады ау. Жаныңызға жұмыс қалсаңыз деген қиын өтінішім бар еді. Сыйлығыңыз болсын. Жарайды, енді қарастырамыз. Енді бір мәселесін шешіп береміз әйтеуір. Сосын анау жалпы мынау айналайын Күнсұлу, бұл сіздің кезекті ұстап беруіңіз ба? Әлде мені ештеңе байқамайды деп ойладыңыз ба? Сіздің мынау сыйақыңызға да, сыйақы дегенде жаңағы пара ғой мынау. Сол параңызды мен алмаймын да, ешкімді жұмысқа кіргізбеймін. Сол себептен алмаймын. Керек жоқ, алмаймын. Одан да бір дұрысырақ мәселен қозғамайсыз ба? Не ол тек? Сол бір әдет әйтеуір. Дұрыс мәселе дейсіз ғой. Жарайды, дұрыс мәселе айтайық. Неге жаңадан лифт алдық? Былтыр ғана ауыстырған жоқпыз ба? Енді былтырғы дегенің жоғары көтереді де төмен түсірмейді ғой. Сол себепті ауыстырдық оны. Жарайды, дұрыс екен. Неге ол ақылы? Еще карточкамен жасап қойғансыздар ғой, сонда үйге қонақ келсе төмен түсеміз. Қонағымызды алып жоғары шығамыз, қайтып шығарып саламыз. Ештеңе етпейді ол. Астанада да солай істейді. Астана не істейді? Біз де соны істейміз. Енді онда неге оны отдельно төлейміз? Сол бірге түбіртекпен бірге келмейді ма? Төлем ақысы. О, мынауымыз табылған ақыл. Болды, келесі жол сізге түбіртекпен келіп тұрады. Кімсіңдер? Че, пара аласыз ба, алмайсыз ба? Алмаймын дедім ғой, алмаймын. Өткідейін, өткідейін. Басеке, сүйінші, анаяқтан Тимур келді, ақшаны алып келіпті. Қандай ақша? Кескенің ақшасы ғой, алдында Басекең біреуге процентке берген еді, соны әкеп тұр да. Қанша теңге? 2 миллион. Ақымақ.